Қаңырап қалған ғимарат, осыдан 30 жыл бұрын кинотеатр болған Алматыдағы нысандардың бірі бүгінде мас күнемдердің ордасына айналған. Біз айтып отырған юность мәдени ошағы кезінде елдің сүйікті орны еді, ал бүгінде құлаудың азақ алдында. Ешкім елемеген нысанға тұрғындардың жаны ашып, ел игілігіне жараса деген тілегі бар. Әріптесім Қуан Нұрақын кезінде келбеті келіскен нысанда болып, жұртшылықпен аудан билігінің бұл мәселеге қатысты пікірін біліп қайтты. Шашылып жатқан бөтелкелер мен қанға бойылған инелерді көріп, бұл жердің ішкіштер мен нашақорлардың ордасына айналғанын аңғаруға болады. Кезінде кинотеатр болған бұл ғимарат 10 жылдан бері апатты жағдайда бос тұр екен. Тұрғындардың сөзінше аталған ғимарат тәуелсіздік алған жылдан бері қаңырап тұр. Соңғы 10 жылда тіпті құлауға шақ қалыпты. Жергілікті билікке бір емес бірнеше мәрте ұсыныс айттық. Күрделі жөндеу жасап балаларға арналған орталық ашып берсе деген өтінішті түсірдік дейді тұрғындар. Істеген бір уақытта, балалар кішкене уақытта 20 теңге береді ғой, дейін. Құры тұрғанша бала бақша ашып қойса ғой. Менің көшіп келгеніме 5 жыл болды. Сол уақыттан бері бос тұр. Бос тұрғаны былай тұрсын бір күні опырылып қақ ортасына түсеме деп қорқады жұрт. Себебі оның ішіне мектеп оқушыларын кіріп ойнайтын жиі байқаймыз дейді. Тіпті бірнеше мәрте ішіндегі қоқыс лапылдап, ғимараттың отқа оранған кездері де болыпты. Мектептің балалары ғой енді. Олар мына жерде қоласаң мына жерге келеді. Мына жерге аяғы барады. Бұнда екінші этажға шыққан балаларға естің қақ жібердік, болмаса ана жерде лестнице бар еді, лестнице кесіп тастады. Балалардың аяғы сынбасын, бірі құлап түспесін деп оларны жоғалттық. Аудан басшылығы болса қаңырап қалған ғимарат мемлекеттік активтер басқармасына қарайды деп жол сілтеді. Енді аталған басқарма өкілдері тоз-тоз шыққан бұрынғы кинотеатрды көп ұзатпай халықтың игілігіне арналған орталыққа айналдырамыз деп сендірді. Үшінші шағын ауданда орналасқан номер 16А үй жайға қатысты айтсақ, ол 274 шаршы метр тұрғын емес үй-жай. 2018 жылы 26 қазанда Алматы әлеуметтік кәсіпкер корпорациясына ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының орналастыратын акцияны төлеуге берілген. Ол немесе кітапхана болады, немесе үйірмелер, немесе оқыту құрастыру және тағы да басқа социалдық мекеме болады. Әзірге бұл уәделердің қашан жүзеге асатыны нақты белгісіз. Десе де тұрғындар 1964 жылы салынған ғимараттың ел игілігіне жарайтынына үмітті. Қуан Нұрақын, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы.